Үш асынып, Мәулетхан Гүлмайса. Абай Құнанбаев. Күз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан. Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсіп кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне ертіп шуда жүгін. Жас қатындар жыртылған жамайды ем. Қас тырна қатарланып қайтса бермен, астында ақ шымшы жүр ұлы керуен. Қай ауылды көрсең де жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді сейіл сермен. Кемпір шал құжаң қағып бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпасың жоқ болған соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең. От жақпа.